Қорқыт Ата кешені 1980 жылы басталды салу. Ол кезде бізде Қармақшы ауданында райком партияның хатшысы Елеу Көшербаев деген ағамыз болды. Сол кісі Алматыдан Бекер Ибраев деген архитекторды алдырып, бұл сияқты мынау Шымкент Самара мен мынау теміржол Орынбор Ташкенттің ортасында үлкен ескерткіш қойылды. Қобыз ескерткіші. Физика акустик совет сатай 40 трубадан орган жасап Қорқыттың үнін шығатын болды. Жел үрлегенде сол орган Қорқыттың қобызының үнін шығарады. 1997 жылы біздің облысымызда, Қызылорда облысында Қорқыт және Түркі әлемінен үлкен халықаралық конференция өтті. Сол конференцияның барысында амфитеатр, тілеухана, қонақжай және мұражай салынды. Ол мұражайда 1997 жылы Қорқыттың мұраларын жинастырып экспозиция жасалды. Енді 2014 жылы біздің президенті, Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырысымен және біздің облыстың әкімінің қолдауымен Қырымбек Елеуович Көшербаевтың қайта жаңғырту жұмысы жүргізілді. Бұл жерде үлкен қобыз салынды. Оның авторы да Бек Ибраев. Қордай тасынан 92 тастан құрайтын ескерткіш салынды. Биіктігі 12 метр. Үлкен амфитеатр салынды. Жаңа музей ашылды. Музей ғимараты салынды. Сол музейде жаңа экспонаттар, Қорқыттың мұралары осы бізде осы біздің Сыр бойындағы қазба жұмыстар табылған мұралар, археологиялық мұралар, бәрі осы жерде Қорқыттың заманынан келе жатқан мұраларды мұражайда қойылды. Бізде музейде экспозиция көп, өте құнды қобыздар бар. Өздеріңіз білесіздер, Қорқыт Ата осы қобыздың атасы. Осы музейдің ішінде осы сақталған қобыздар, ескі қобыздар, бәрі ол қобыздар біздің мәңгілік мұрамыз, рухани мұрамыз. Осы жолдың арғы бетінде Самар-Шымкент трассасының арғы жолында Қорқыт зират орталығы салынды. Ішінде намазхана бар, қонақжай бар, халал кафесі бар. Осы Шымкент-Самара трассасы салынғаннан кейін біздің осы кешеніміз туристік орталық болып айналып кетті, экскурсиялық орталық болды. Бүкіл түркітілдес халықтардың бастан қосатын орын болып табылды. Үлкен рахмет өзіміздің біздің президентімізге, біздің облыстың басшыларына. Күн сайын туристік топтардың саны көбейіп жатыр. Бізде осы жерде 6 шақырым жерде ғарыш аймағы Байқоңыр бар. Туристер көп келетін болып, осындай кешен салыну керек болғаннан кейін осындай кешен салынды. Жан жақтан шетелдің туристері келеді. Зымыран ұшатын кезде 2000 турист жиналады Байқоңыр қаласында. Сосын жергілікті маңызды рухани мұралармен танысқысы келсін, осы біздің Қорқыт кешеніне келіп, Қорқыттың мұраларымен танысып, әсер алады осы жерде.